Абай облысында қайғылы жағдай орын алды. Тілсіз жаудың кесірінен Семей орманы жанып 14 адам қаза тапты. Қайғылы жағдайға байланысты мемлекет басшысы шұғыл түрде Абай облысына алапат өрт болған аймаққа ұшып келіп, тексеру жұмыстарында болып, кейін ет жақынан айырылған ағайыннан кешірім сұрады. Семей резерватындағы өрт 8-ші маусым күні түс уақытында басталған. Өрт найзағайдың екі рет соғуынан шыққан деседі. Өртті тез арада ауыздықтау мүмкін болмаған. Оған себеп Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты техникасы биік құм төбелері орналасқан аймаққа жете алмаған дейді жауаптылар. Жоғары температура мен қатты желдің салдары өрттің жылдам түрде өршуіне әкелді. Президент министрлік пен жергілікті жауапты органдарға сын айтты. Жауаптылар ісіне ат үсті қараған. Салғырттық соңы осыған әкеліп соқты. Әлінің бәрі интервью кезінде анықталады. Осыған орай қылмыстық іс қозғалды. Мемлекет басшысы бұл жағдайдан міндетті түрде тиісті қорытынды шығарамыз деді. Барлық өтінішті орындаймыз. Қаза тапқан азаматтар қайтып келмейді, бірақ өмір жалғасады. Осы қайғылы жағдайда кінәлілердің бәрі заң бойынша жауапқа тартылады. Сабыр сақтап бекем болыңыздар. Мемлекет басшысы ретінде осы жағдай үшін кешірім сұраймын деді президент. Абай облысындағы орман өрті мен оның салдарынан 14 орманшының қайтыс болуына байланысты 12-ші маусымды жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Сермен Гоги Дарбай, өзекті жаңалықтан қапы қалмаңыздар.